Сәлеметсіз бе? Мен Алматы облысы Панфилов ауданы Пиншим орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 10-ша А сынып оқушысы Серікбек Аружан Нұрлан қызы. Бала күнімде ақ халатты әжеме қатты қызығатынмын. Бүгінгі таңда болашаққа мақсат қойып, дәрігер мамандығын таңдап отырмын. Өз ісімде мықты маман болып, дәрігер болу үшін химия пәнінің маңызын түсіне білген жөн. Химия өте маңызды, өйткені сіз жасайтын барлық нәрсе ол химия. Тіпті сіздің денеңіз химиялық заттардан тұрады. Химиялық реакциялар дем алғанда, тамақтанғанда, тіпті оқып отырғанда пайда болады. Барлық заттар химиялық заттар мен сондай-ақ дәрі-дәрмектерден тұрады. Сондықтан химияның маңыздылығы бұл барлығын зерттеу. Dear friends, when we go to the shops, we see different types of carbonated drinks. What is the effect on our body? It is useful or harmful? Let's think about this for a moment and while drinking it. This question bothered me too. The first thing I read on the internet was that 180,000 people worldwide die from the effect on this drink. So I decided to do an experiment. Now let's see. The main ingredients of the carbonated drinks, they are carbon dioxide, sugar, flavoring, colors and acids. When we drink every 1 liter, we use 7 spoons sugar. Now I put some sugar here. 1, 2, 3, 4. So I advise that never drink Coca-Cola so much. This egg consists of calcium and our bones consists of calcium too if we use Coca-Cola. So much it can be destroyed our bones. This was my laboratory work after a week. Однако при частом употреблении Кока-Колы могут возникнуть заболевания, как ожирение, депрессия, сердечно-сосудистые заболевания и заболевания зубов. И как вы видите, могут возникать и также другие заболевания. Мен бұл зертханалық жұмысты атқару барысында тәрбие жұмысының басым бағыттарының бірі әрі бірегейі дене тәрбиесі салауатты өмір салтын басшылыққа алдым. Тәні саудың жаны сау деп дана халқымыз айтқандай, денсаулығымызды сақтап салауатты өмір салтын ұстанайық. Кока-Кола, Фанта, Спрайт сынды зиянды өмірімізге қауіпі бар сусындарға қарсы болайық. Аман болайық, бар болайық. Thank you for your attention. До свидания.